мәжіліс депутаттары өндірістік ипотеканы әзірлеп өнеркәсіпте еңбек ететін жұмысшылардың баспана алуына мүмкіндік жасау ұсынды жаңа тұрғын үй бағдарламасының алғашқы жарнасы 15 пайыз жылдық мөлшерлемесі 6 пайыз болу керек дейді мәжілісмен динара шүкіжанова оның айтуынша бұл салада маман тапшы өңдеу секторында тер төгетін жұмысшылардың жалақысы да өзге саламен салыстырғанда аз сондықтан мамандардың қызығушылығын арттыру мақсатында жеңілдетілген шартпен тұрғын үй бағдарламасын дайындау маңызды деп отыр жалпы өндірістік салада 590 мың адам жұмыс істейді өкінішке қарай білікті кадрлар басқа салаға жаппай кетіп жатқан көрінеді